Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Атырау қаласы химия-биология бағытында Назарбаев зияткерлік мектебі жанындағы жатақхананың тәрбиешісі Бақытжамал Бақытжанқызымын. Бүгінгі шеберлік сағатында қойдың сүбесінен дайындалған рулеттің жасалу жолымен таныстыратын боламын. Ол үшін қойдың сүбесін аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, жалпы қойдың сүбесі өте семіз болғандықтан былай уақытта жеріне бермейді. Сондықтан оны біз рулет жасайтын болсақ, жақсы бір тағамның түрі болып шығады. Енді біз бұны созып, мынадай қалыңдау жерлерін ретке келтіріп дайындаймыз. Дайындап алғаннан кейін сарымсақты күштен өткізілген осын бетіне жағамыз. Біздің жағдайымызда бір бас сарымсақ жарайды. Бірыңғай етіп дұз сеуіп шығамыз. Дұзды сеуіп болғаннан кейін енді бұрышымыз себеміз. Бұрышты сепкеннен кейін сіңу үшін осылай қозғап алған дұрыс болады. Енді бетіне бір сәбізді мен күштен өткізіп алған болатынмын алмала дайындап. Бетіне жеткізіп, салып шығамыз. Шетінен бастап ораймыз. Жіппен байлау үшін қасыма көмекке келінімді шақырып аламын. Міне біздің рулетіміз дайын болды. Енді кастрюльдегі суға салып, қайнатып пісіретін боламыз. Бізді 5-6 сағатқа негізі қойып қойғанымыз жақсы. Дәмдеуіштер бойына сіңу үшін. Содан кейін суға салып пісіреміз. 1 сағат 10 минуттай қайнаса жарайды. Ол енді мал үлкен болса, көбірек қайнағаны дұрыс болады. Жас малдыкі 1 сағат 10 минутта тез піседі. Рулетіміз дайын болды. Бұл енді дайын болғаннан кейін бұны ет асқанда бірге салуға да болады табаққа. Немесе салқын күйінде шұжық сияқты пайдалануға болады жеуге. Қазір кесіп көрейік. Мынандай керемет рулет шығады. Thank you.